Айдың жырдың қос аққуы осындай атпен Қостанайда халық ақыны Әсия Беркенова мен Әселхан Қалыбекованың шығармашылық кеші өтті. 80 жылдары шоғыс өніп, қоламтасы қалған айтыс өнерін қайта өрлеп жаңаша дем берген шоғырдың ішінде жарқырай көрінген ақын қыздарын тобыл жұртшылығы сағынып қалыпты. Ән жырдан шашу шашып, қошеметпен той төріне шығарды. Бірақ мақтал өңірде бірі астықтай мақта туған өнерпаздардың шығармашылық кешінің бірге өтуі бекер емес. Өткені екі ақында бір жыл, бір ай, бір күнде өмір келген. Бір жарлықпен халық ақыны алған тағы бар. Тәуелсіздіктің алғаш жылдарында халық рухын жанып, бірлікке ынтымаққа шақырды. Айтыскерлер әлді өнер майданында жазба поэзияда іс салып шәкірт тәрбиелеп жүр. Елдікті бірлікті ту еткен ақындарға қай кезде де халық ықыласы ерекше. Бұрқыратып көппен жеткен жолдың өзі де әрі жалпақ, әрі ізді, әрі терең болатын сияқты. Мен осы өмірге бірге келген, өнерді бірге бастаған, біреуіміз оңтүстікте, біреуіміз солтүстікте, дүниеде өмір кешіп жатырған сыңарым Әселхан Қалыбекова мен екеуіміз осы кешті бірге өткізуді ұсынған едім. Жеке-жеке бізді халық білген сияқты. Осы екеуміздің осы егіз екенімізді, өнерде де өмірде де егіз екенімізді білсінші деп осында кеш өткізіп жатырмыз. Өте қуаныштамыз. Елмен емен жарқын сырластық, пікірлестік. Барлығы да қуанышта. Өз бұрын соңды бұлдай екі ақынның бұлай өткізуі болмаған. Соған ел қуанып жатыр. Ол әрине достықтың, бірліктің, ынтымақтың салтанат құрғаны деп ойлаймын.